Елордада алғаш рет еңірі музыкалық марапаттардың бірі «Золотой граммофон» жүлдесі табысталды. Бұл шараның биыл Қазақстанда ұйымдастырылуына не себеп? Тілшіміз тарқатып айтсын. Ресей эстрада жұлдыздары Елорда сахнасында бас қосты. Әншілер Русское радио Азия толқынының 20 жылдық мерейтойына орай ұйымдастырылған шарада өнер көрсетті. Впервые в истории. Мұндай концерт ел тарихында бірінші рет өтуде. Қаланың ең басты музыкалық алаңында экспо аумағындағы осындай керемет залға Қазақстанды өте жақсы көретін әртістер келіп отыр. Мысалы, Денис Клявер, Бурита, Зара және тағы да басқалары. Олар «Золотой граммофон» жүлдесін былтыр Мәскеуде алған, ал Қазақстанға халықты музыка мерекесімен құттықтау үшін арнайы келген. Встреча с публикой. Тыңдармандармен кездесу мен үшін бақыт. Өзара энергия алмасып, адамдармен сөйлескеннен кейін өнер жолын не үшін таңдағанын түсінесің. Бүгін сахнаға шығып, көрермендердің менімен бірге ән салғанын көргенде ерекше сезімге бөлендім. Үздік әндер Русское радио толқынында 20 апта бойы анықталады. Нәтижесінде 20-сы топ жарып, осындай марапатқа ие болады. Ол үшін тыңдармандар көңілі қалаған ән мен әншіге дауыс береді. Ұйымдастырушылардың айтуынша, әрбір 10-шы дауыс беруші Қазақстан азаматы. Сондықтан ресейлік өнерпаздардың «Золотой граммофон» жүлдесін алуына қазақстандықтар да айтарлықтай үлес қосқан. Ең маңызылығы жалпы Ресей мен қазақ тыңдармандарының бір жерден ойы шығуында деп білем. Өйткені өнерде жалпы ән әлемінде өнер деп айтайықшы, ешқандай ұлтқа бөлінбейді дейміз ғой. Сондықтан ешқандай ұлтқа бөлінбей, біздің қазақ тыңдармандары Ресейдің жұлдыздарын таңдады, бағасын берді, осы аталған марапатқа ие болды. ТМД елдер арасында жоғары бағаланатын музыкалық жүлде 1996 жылдан бастап табысталып келеді. Газиза Мухамеджанова, Ербол Даиров, Хабар 24.